Şirket yatasındır. Havuldamayın Allah aşkına. Keşe açıldı değil mi? Yoklar, tola değil. Tanıştık tola Allah'ta. Мы өздеріңіз көріп тұрған ғимарат Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік педагогикалық университетінің жатақханасы. Дәл қазір бұнда провизорлық орталық, мұнда қаладағы пневмония мен коронавирус жұқтырған барлық аурулар осында жеткізілуде. Дегенмен қазір өздеріңіз көргенде мұнда келіп кетушілер бар, жедел жәрдем қызметкерлері келіп, науқастарды алып кеп жатыр, бірақ алып кетулері де жылдамға соғып жатыр. Ал мынау дезинфекциялық туннель дәл қазір жұмыс жасамай тұр. Бұл жердегі сақтық шаралары қаншалықты сақталғаны бізге беймәлім. Қаладағы жұқпалы аурулар ауруханаларының 100%-ға тола екенін қала әкімінің бірінші орынбасары Ербол Садыр да растаған еді. Олқылықтың орнын толтыру үшін жатақханалардан қосымша төсек орындар жасақталып, арнайы мамандар бөлінген. Дегенмен орын тапшылығы әлі күнге дейін байқалады. Şimdi haber alamayız, tek özümden söylese alamız. Telefonla özümden söylesip durmuz. Yani bir gün dersini aydı, o kanlı ders yapatkanı özde bilmiyor da salıp gedetti. Pneumonia'nın giyken bu oldu. Sayın bırakana COVID'a test tapsırat degen, tapsırma almak da öyle. Bilmeyim misin onu, ne bu? Bu yerge, benim bir tuğusum çadır kazı o şerde. O 2-3 gün burun alıp geldik. Buna yerde, jalpına, Çimkent kalasında, disiydin, koronavirüs yürüp çadır. Pneumonia жағынан екен, соған әлі рентгенге түсірмеген. Негізі бірінші рентгенге түсіріп, өкпесін тексеру керек. Бізге жаңдағы скорымен алып кеткенде солай айтылған. Дәрі-дәрмектерді енді әкеліп жатыр екен. Мына жерде өздеріңіз көргендей, бұл жер жатақхана екен. Студенттердің осы жерге әкеліп жатқызып жатыр. Жалпы орын жоқ дейді. Адам тола. Әкімдіктегілер бұл мәселемен етене таныс. Шаһар басшысының бірінші орынбасары Ербол Әбілхайырұлының айтуынша, бір апта алдын қосымша 650 төсек орын енгізілген. Алайда қазіргі уақытта олардың барлығы науқастарға лық толған. Қазіргі кезде провизорный стационар, мен сіздерге айтайын, мынау біздің инфекционный жұқпалы аурулар ауруханасы. Мына қазір 100% толық. Атамекендегі провизорлық стационарымыз 100% толық қазір. Одан кейін жаңадан ашылған инфекциялық ауру госпиталіміз ол қазір 100%-ға дейін толды ол. Қазір ол жерде тек қана ауыр жағдайда енді мынау стационарлар мен 100% деп айтқанымда ол жаңағыдай средний тяжесть бойынша келген азаматтарға 100%. Ал біз ол жерде барлығында резерв ұстап отырық. 10% резерв ұстап отырық. Өйткені өте қиын жағдайда келген уақытта біз оларды жатқызуымыз керек. Айта өтейік, бүгінде қалада провизорлық стационарлар санын арттыру нықтап қолға алыныпты. Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік педагогикалық университетінің жатақханасынан бөлек Нұрсәт шағын ауданында 2 жатақханадан 380 қосымша орын белгіленген, ал екінші емханадан 120-ға жуық орын жасақтау жоспарлануда. Сонымен қатар қалада бос тұрған үлкен ғимараттарды іске қосып, қосымша төсек орын жасақтау жоспарланыпты. Нұрлан Пайызов, Нұрланбек Саитов, Саят Асанханов, Нар-Ньюс.